Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Жетісу арнасының эфирінде зерделі отбасы бағдарламасы. Иә, бұл бағдарламада жеңіске тек отбасымен бірге жетеміз. Олай болса, алғашқы отбасыны таныстыра өтейін. Болысбектер әулеті. Иә, бұл әулеттің капитаны Данияр ағамыз, Талдықорған газетінің бас редакторы. Тамаша. Келесі. Топтың анасы Эльмира ханым, Алматы облыстық кітапхананың қызметкері. Және де топтың еркесі Көркем. Көркем қай мектепте оқисыз? Мен 5-ші. Қай сыныпта? 3-ші. Қалай зерделі отбасына келеміз деп дайындалып келдің бе? Иә. Әкең мен анаң ұрысқан жоқ па, дайындалып? Жоқ. Бәрекет. Көңіл күй тамаша ғой. Иә. Топтың атауы қалай? Біздің топ бақ тобы деп аталады. Неліктен? Бақ деген сөздің ішіне көп мағынаны сыйғызуға болады. Біріншіден. Екіншіден, біз жолдасым екеумізде журналист болғандықтан, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілі болғандықтан да осылай қойып отырмыз. Тамаша. Маған онда дұрыстап жүргізу керек дейсіздер ғой бүгін. Ал топтың ұраны? Көркем, бастайын ба? Айта ғой. Азат елдің ұраныңыз, таусылмайды жаныңыз, мерейасы отбасының осы біздің ұраныңыз. Бақ тобына дуғыл шапала. Келесі Қыдырбай әулеті. Аға, қалай жеттіңіздер? Аман есен жеттіңіздер ма? Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Топ капитаны әулеті. Бұл әулеттің әкесі Алматы облыстық филармонияда аспапшы және әртіс. Анамыз да сол қызметте, дұрыс айттым ба? Дұрыс. Тамаша. Топтың еркесі Инабат. Инабат қай мектепте оқисыз? Қай сыныпта? 17-ші мектепте оқимын, 2-ші сынып. Сабақ нешеге оқисың? 5-ке. 5-ке оқисың ба? Бәрекет. Олай болса, топтың атауы қалай? Топтың атауы болашақ. Болашақ. Ұраны? Ұраны тек қана алға. Тек қана алға. Онда бәріміз бірге айтайықшы кеттік. 1, 2, 3. Тек қана алға. Сонымен бірінші кезең, бірінші турға кезек берейік. Бұл тур кім жүйрік деп аталады. Қос отбасыға ортақ 10 сұрақ қойылатын болады. Қай отбасының бүлдіршіні тетікті бірінші болып басады, сол топ бірінші жауап беретін болады. Егер әрине сұрақ дұрыс болатын болса жауабы, онда сіздерге бір ұпай жазылатын болады. Түсінікті ме? Yeah. Ал, нар тәуекел, кеттік, алғашқы сұрақ. Англияның астанасы. Бас. Бақ тобынан бізге кім жауап береді екен? Лондон. Мен жауап беремін бұл сұраққа. Англияның астанасы Лондон қаласы. Лондон қаласы. Дұрыс. Қоржындарыңызда бір ұпай. Екінші. Түркістан екі дүние есігі ғой, Түркістан ер түріктің бесігі ғой деген өлеңді қай ақын жазды? Иә, тетікті бірінші басып қойдыңыздар. Мағжан емес пе? Мағжан Жұмабаев. Мағжан Жұмабаев, дұрыс. Сонымен келесі. Сыйыр пірі. Басық. Мархабат, бізден болашақ тобынан кім жауап береді? Зенгі баба. Зенгі баба, тамаша. Төртінші. Абай Құнанбаев қай жылы дүниеге келді? 1845. Бақ тобына мархабат, кім жауап береді? 1845 жылы дүниеге келді. 1845 жылы дүниеге келді. Келесі сұрақ. Ағаларымызға арналады. Әйелдеріңізге соңғы рет қашан өтірік айттыңыздар? Әрине, бұндай сұрақ жоқ. Данияр ағамыз бірден бітті ғой, көркем, неге бастың, неге бастың деді ғой шыртынай. Ойланып қалдым, қашан айтпадым. Жеңгеміздің түрі бірден бітті өзгере қалды ғой шыртынай. Иә, бұндай сұрақ жоқ. Олай болса, келесі сұрақ. Бандыны қуған Хамид фильмінде Хамидтің рөлін сомдаған актер. Мархабат. Досхан Жолдасов ағамыз. Мінекей, әртістер біліп тұр. Тамаша. Келесі сұрақ. Жетісу футбол клубы, яғни Жетісу футбол клубының алаңы қай қалада орналасқан? Талдықорған қаласында орналасқан. Талдықорған қаласында орналасқан. Тамаша. Келесі сұрақ. Жұмбақты тауып көріңіздер. Отбасыда андай көріпкелдік қасиет жоқ деп. Бірден тетікті бастай болады. Ал, жұмбақты тауып көріңіздер. Үсті тас, асты тас, ортасында піскен ас.
Мархабат бақыт олдан кім жауап береді екен? Тастақа. Табанан. Табанан? Дұрыс, табанан. Бірден жауап берме. Келесі. Жер көлемі бойынша 5-ші орында тұрған мемлекет. Бақыт олдан мархабат кім жауап береді? Канада. Ойланайық, ойланайық. Жер көлемі бойынша 5-ші орында тұрған мемлекет. Ресей. Өзіңіз 9-ші орында тұрмыз. Үндістан. Үндістан емес. Қытай ма? Бәрін айтқамыз ол Даниялға. Жауап жоқ. Жауап жоқ па сіздерден? Жақсы. Сіздерде 10 секунд уақыт бар ойланып. Жер көлемі бойынша 5-ші орында тұрған мемлекет. Макош білмейсің. Өкінішке орай, қос топтан да бізге дұрыс жауап айтылмады. Украина десек болады ма? Украина дейсіздер ма? Жоқ, өкінішке орай дұрыс емес. Сонымен мұқиятында алыңыздар. Жер көлемі бойынша 5-ші орында тұрған мемлекет Бразилия. Келесі сұрақ. Бәдіші деп кімдерді атайды? Бәдіші. Көркем бәдіші. Бәдіші деп кімдерді атаймыз? Көркем ақылдаспай жат, тетікті бірден басады екен, а? Көркем, сен білесің ба? Бәдіші деген мүмкін ақындардың бір түрі шығар. Жоқ, өкінішке орай. А? Бәдік. Бәдіші деп кімдерді атаймыз? Бізде жауап жоқ. Бізде жауап жоқ. Олай болатын болса, болашақ тобы ойланып көрсін. Мүмкін дұрыс жауап табылып қалар. Бәдіші деген ол араны өсіретін арабал арасымен айналысатын. Омарташы. Ол омарташы. Ал омарташы. Сонымен дұрыс жауапты айтайын. Бәдіші деп кімдерді атаймыз? Яғни тасқа сурет салатын немесе тастан мүсін жасайтын адамдарды айтады екен. Сонымен бірінші турдың соңғы сұрағы. Аққулар ұйықтағанда қай ақынның баяғы? Мархабат, сіздерден кім жауап береді? Мұқағали Мақатаев. Мұқағали Мақатаев. Сонымен бірінші кезең кім жүйрік өз мәресіне жетті, қазір ұпай сандарын білетін боламыз. Сонымен қымбатты қатысушылар, қымбатты отбасылар, мұқият тыңдап алыңыздар. Алғашқы айналымда бақ тобы 5 ұпай жинаған екен. Бәрекелді. Болашақ тобы 3 ұпай жинапты. Олай болса, екінші турға кезек берейік. Бұл логикалық сұрақтар. Сонымен қос топқа 10 логикалық сұрақ қойылатын болады. Ойланып, асықпай жауап берейік. Дайымыз ба? Ал кеттік. Басу керек болғанда да? Иә, тетікті басып жауап береміз. Үстел үстінде 3 стакан шие тұр. Марат 1 стакан шиені жеп қойды. Үстел үстінде неше стакан шие қалды? Бақ тобы, иә? Логикалық сұрақ тасты. Қалай? 3 стакан. 3 стакан қалды. Көркем, жарайсың, 3 стакан қалды, иә. Өйткені Марат келіп, стаканның ішіндегі шиені ғана жетті, стаканды қайттан қойып берді. Дұрыс, бұл логикалық сұрақтар. Ойланып жауап берейік, тамаша. Сонымен келесі. Екі адам шахматты 2 сағатта ойнаса, бір адам неше сағатта ойнайды? Бір адам шахмат ойнамайды. 2 сағат. Жоқ, жоқ, ойланай, ойланай. Бір адам шахмат ойнамайды, бірақ бір адам 2 сағат ойнайды. Дұрыс, 2 сағатта ойнайды. Доптың ортасында не бар? Оп. Бақ, Мархабат, кім жауап береді? Айта аламын. О әрпі бар. Доптың ортасында О әрпі бар. Бұл логикалық сұрақтар. Ойланай, ойланай. Келесі. Қай айда 28 күн бар? Барлық айда. Барлық айда. Тамаша. Барлық айда. Логикалық сұрақтар болашақ тобы. Кәнекей, намысқа тырысамыз. 5-ші. Біздікі болғанымен басқалар қолданылатын нәрсе. Иә? Болашақ тобы тетікті бірінші болып басты. Біздікі болғанымен, бірақ басқалар қолданатын. Біз мүлдем қолданбаймыз. Біздікі болғанымен, басқалар қолданатын нәрсе. Біздікі болғанымен басқалар қолданатын нәрсе. Нәрсе. Біздің неміз бар? Сөз. Бала ма?
Қазір тұра тұрыңыздар, сабыр сақтайық. Болашақ тобы тетікті бірінші болып басқаннан кейін сәл ойлануға уақыт берейік. Сіздерде 10 секунд уақыт қалды. Біздікі болғанымен басқалар қолданатын нәрсе. Жауап жоқ. Жауап жоқ. Олай болса, бақ тобынан адамның есімі. Есімдер. Дұрыс. Біздікі болғанымен басқалар. Иә. Келесі. Электровоздың түтіні батысқа қарай созылып жатса, өзі қай бағытқа қарай жүріп жатыр? Бақ тобынан бізге кім жауап береді? Өзі шығысқа қарай кетіп барады. Ойланыңыз, ойланыңыз. Асықпай тағы бір оқып берейін. Электровоздың түтіні батысқа қарай созылып жатса, өзі қай бағытқа қарай жүріп жатыр? Соған қарсы бағытта. Емес. Жоқ, жоқ, жоқ. Батысқа қарай. Жоқ, жоқ, жоқ. Болашақта ойланайық. Бір орында тұр ма? Жоқ. Олай демес па? Электровозда. Электровозда түтін жоқ қой айтпақшы. Электровозда тұрмай. Дұрыс. Бізді ақымақтық тұр екен. Кеттік. Кішкентай балалар жеген сайын жылататын нәрсе. Мархабат, бақ тобы. Білесің? Каркентайын білесің ба? Онда неге бас кеңесе? Кішкентай балалар жеген сайын жылатады. Кішкентай балалар жеген сайын жылатады. Айтып қой. Пияз. Пияз. Кішкентай балалар. Пиязды ашыған кезде жылайды. Оның көзі ауырады. Көзді дейміз ба, инабат? Жеген сайын балалар жылайды екен. Әсіресе кішкентай балалар жылайды екен жеген. Кәмпит қайтадан бер деп жылайды. Сонымен қос топта да дұрыс жауап өкінішке орай айтылмады. Сонымен мұқият тыңдаңыздар. Кішкентай балалар жеген сайын жылайтын нәрсе ол таяқ. Сонымен келесі логикалық сұраққа мұқият болыңыздар. Ақ қайында 5 алма өсіп тұр. Оның біреуі жерге түсті. Ақ қайында неше алма қалды? Ақ қайында алма болмайды. Ақ қайында алма болмайды. Дұрыс. Келесі соңғы логикалық сұрақ. Жасыл адамды көргенде не істеу керек? Айта алай. Жасыл адам болмайды. Иә? Жасыл адам болмайды. Жоқ, жоқ, ойламай, ойламай. Жасыл адам. Мүмкін суретте болатын шығар, өмірде болмаса да. Жасыл адамды көргенде не істеу керек болашақта болып ойланай? Қарау керек оған. Бері ма? Бері ма? Күнделікті көресіздер оны сіздер. Күнделікті көресіздер. Енді үйден шықпай қалған кезде көрмейтін шығарсыздар, бірақ көшеде көресіздер, әсіресе қалада. Жүру керек, светофор. Дұрыс, бағдаршамдағы жасыл адамның суреті. Жүру керек. Сонымен екінші турда өз мәресіне жетті, біз қазір ұпай сандарын білетін боламыз. Сонымен логикалық сұрақтарда болашақ тобында бір ұпай, яғни бір логикалық сұрақты жаңағы соңғы жасыл адамды тапқан болатынсыздар, ал бақ тобында 7 ұпай екен. Логикалық сұраққа керемет дайындалып келіпсіздер. Көркемнің өзі 2 сұрақ тұрса айтты, дұрыс па? Тамаша. Олай болса, 3-ші кезеңге кезек берейік. Өнер алды қызыл тіл. Бұл турда қос топтың аналар жарысатын болады. Балалар, әкелер аналарымызға көмектессек болады. Бірақ та тетікті басқан кезде тек аналарымыз жауап беру керек. Түсінікті ғой, иә? Олай болса, мен сіздерге мақалдың бастапқы бір немесе екі сөзін айтатын болам. Сіздер дұрысын жалғастырып кетесіздер. Дайымыз ба? Одан кейін жаңалық баштар болады. Кеттік. Балалы үй базар. Баласыз үй мазар. Баласыз үй мазар. Келесі мақал. Ана алдында құрмет. Иә? Әке алдында ізет. Ана алдында құрмет. Ойланайық, ойланайық. Құрсымыз жаңалықтан. Құсайып бірақ. Ата алдында. Ата алдында не? Ізет. Жоқ, жоқ, ата алдында не? Ана алдында құрмет. Сіздерге де мүмкіндік бар, айтсаңыздар болады. Ана алдында құрмет. Ата алдында құрмет. Қолда солай шығасын. Ата алдында құрмет. Ана алдында құрмет. Ата алдында. Өнеге? Өзет. Өнеге? Өзет емес екен. Өнеге? Үрмет емес пе? Жоқ.
Ана алдында құрмет, жалғасы ата алдында бір сөз ғана қалып тұр. Қызмет, қызмет. Қызмет. Ата алдында қызмет. Үшінші. Ана үйдің берекесі. Ата үйдің. Ана үйдің берекесі. Бала үйдің берекесі. Көркем үйдің берекесі. Дұрыс. Тамаша. Келесі. Ананың сүті бал. Баланың тілі бал. Баланың тілі бал. Қызым тізе бас. Тізе бас. Келесі. Құспаймыз. Балаларымызға құспаймыз. Сабыр сақтаймыз. Келесі. Атадан жақсы ұл туса, елінің қамын жейді. Мархабат. Болашақ тобы. Тағы бір айтып өтейін бе? Атадан жақсы ұл туса, елінің қамын жейді. Атадан жаман ұл туса. Мхм. Нанын. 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 Тағы да. Жаман ұл туса, елдің барын жейді. Дұрыс жалғастырып тұрсыздар, бірақ сөз қалып тұр бұл жерде де. Елінің несін дейді? Нанын. Жақ-жақ, ойланайық, ойланайық. Атадан жақсы ұл туса, елінің қамын жейді. Атадан жаман ұл туса, елінің деп дұрыс жалғастырдыңыз да, бір сөз қалып тұр ғой. Несін дейді? Жанын жейді. Жанын жейді. Жоқ-жоқ, малын да жейді. Малын көркен сәкештір. Малын жейді. Малын жейді. Малын айтты ғой жаңа. Бірақ та, болашақ тобының біз жауабын қабылдайтын боламыз. Себебі бір сөз жетпеді, оның үстіне басында айтып өттік, біз өкінішке орай, бірақ оны естімедік. Сіз ойланып қалдыңыз, дұрыс қой? Тамаша. Ал енді аналар дайымыз ба, жаңылтпаштарға да кезек келіп жетті. Сонымен мен сіздерге жаңылтпаш оқитын боламын, сіздер жылдам әрі тез айтуларыңыз керексіздер. Кеттік. Асан бақша жақтан ақ сабақ астабаға келді, басқа жақтан басқарақ астабаға келді. Болашақ тобы. Қайталау керек па? Асан ақ сабақ. Асан Асан бақша жақтан асқабақ әкелді. Тұрқында бағыңыздар. Асан бақша жақтан ақ сабақ асқабақ әкелді. Басқа жақтан басқарақ асқабақ әкелді. Асан басқа жақтан асқабақ. Асан бақша деп басылады. Ал деген сұрақ. Асан бақша жақтан. Асан бақша жақтан асқабақ алып келді. Басқа жақтан басқарақ алып келді. Сізге айтуға болам? Әрине, мархабат. Асан бақша жақтан ақсабаға келді. Ақсабақ, асқабаға. Ақсабақ, асқабаға келді. Басқа жақтан басқарақ асқабаға келді. Енді жауапты қабылдау үшін оны жаңылтпаш болғаннан кейін жылдам оқып берсеңіз бізге. Кеттік. Асан бақша жақтан ақсабақ асқабаға келді. Бақша жақтан Өкінішке орай, болашақ тобы, бақ тобы, дұрыс айттыңыздар, бірақ бір сөз қалып қояды, я болмаса орта жылда қатасып кетіп жаттыңыздар, сондықтан жауапты. Бізге айтуға болмайды, я? Иә, сондықтан жауапты қабылдамаймыз. Иә, жеңгелеріміз негізі жаңылып қашқан мықты болу керек қой. Ал. Сөйлемейді ғой жеңгеңіз. А, сөйлемейм ба? Сөйлетпейміз ғой десеңізші. Иә. Кеттік. Доп деп, дөп деп. Топ деп, төп деп. Топ деп, төп деп. Келесі. Ала, ала, алашалар, тамаша олар, оған кім таласа алар. Ала, ала, алашалар, тамаша оларға кім асалар. Ала, ала, алашалар, тамаша олар, оған кім таласа алар. Ала, ала, алашалар, оларға кім таласа алар. Тамаша оларға кім асалар. Ала, ала, алашалар, тамаша оларға кім асалар. Таласалар. Ала, ала, алашалар, тамаша, оған кім таласалар? Иә, бірақ та әкеміз жауап бермеу керек. Сонымен, сөйлеп үйренген ауызды. Мұқият болыңыздар. Соңғы рет мүмкіндік. Ала, ала, алашалар, тамаша олар, оған кім таласа алар? Ала, ала, алашалар, тамаша... Ала, ала, алашалар. Ала, ала, алашалар, тамаша оған... Тамаша олар. Бізге жауап беруге болады? Қазір, қазір. Мүмкіндік берейік. Таласа алар. Сонымен,
Ала ала шалар, тамаша оларға, тамаша олар оларға тымтала салар. Болашақты ақ деген айтып кеттік. Ал сіздерге бір мүмкіндік береміз. 10 секунд уақыт бар. Мен алдымен бір рет оқып берейін. Ала ала алашалар, тамаша олар оған кім таласа алар? Ала ала алашалар, тамаша олар оған кім таласа алар? Жеңген сөйлемейді деп қояды Данияраға. Қайдан? Сөйле деп айтып тұр мұрсатты. Бәрекелді. Кеттік. Келесі. Артыманы басы. Тақпақ жатта, байтсақ, жақсақ, жатқа тақпақ, жатта тақ-тақ. Динабат сұрай қой, я, мама, жауап бере аласыз ба, деп. Тақпақ жатта, байтсақ, жақсақ, жатта тақпақ, жатқа тақ-тақ. Тетікті баспай, жауап бермейміз. Сіздер күте тұрыңыздар, өйткені тетікті болашақ тауы бірінші басқан болады. Тақпақ жатта, байтсақ. Тақпақ жатта байтсақ жақсақ, жатқа тақпақ жатта тақ-тақ. Тақпақ айтсақ жатқа жақсақ. Сонымен 10 секунд уақыт берейік, ал дайындалып алыңыздар. Тақпақ жатта байтсақ жақсақ, жатқа тақпақ жатта тақ-тақ. Тақпақ айтсақ жатта жақсақ. Сонымен жауап айтамыз ба, жаңылтпар? Ал, айта алмайсыз. Айта алмайсыз. Неге бізге болмайды? Сіздерге болады. Көркем тетікті баса қойшы. Ал кет, бақыт олып. Тақпақ жатта байтсақ жақсақ, жатқа тақпақ жатта тақ-тақ. Тақпақ жатқа айтсақ жақсақ. Жоқ-жоқ, шатасып кеттік, қайтан басынан бір мүмкіндік берейік. Тақпақ жатқа айтсақ жақсақ, жатқа тақпақ жатқа тақ-тақ. 10 секунд уақыт береміз. Жатқа тақпақ жатқа тақ-тақ. Болды, айтып. Ал кеттік. Тақпақ жатсақ, айтсақ, жақсақ. Болды, жатасып кеттік. Өкінішке орай қос топтан да қалдамайын. Сонымен тақпақ жатта, айтсақ, жақсақ, жатта тақпақ, жатта тақсақ. Бесінші соңғы жаңылтпаш. Біреуі көрікті кісі, біреуі бөрікті кісі. Көрікті кісі зорты, бөрікті кісі қорқты. Бақтыл, махаббат анамыз. Бір рет қайталап өтейін. Біреуі көрікті кісі, біреуі бөрікті кісі, көрікті кісі зорты, бөрікті кісі қортты. Біреуі көрікті кісі, біреуі бөрікті кісі. Біреуі көрікті кісі зорты, бөрікті кісі қортты. Данияра, ауыспаймыз. Сабыр сақтаймыз. Біреуі көрікті кісі, біреуі бөрікті кісі. Көрікті кісі зорты, бөрікті кісі қорқты. Енді жылдам жауапты қабылдау үшін. Кеттік, жаңылтпаш. Біреуі көрікті кісі, біреуі бөрікті кісі. Бөрікті кісі. Шатасып кеттік, шатасып кеттік, шатасып кеттік. 10 секунд уақытта тағы бір нақтыра бөрікті кісі зорты, бөрікті кісі қорқты. Көрікті бірінші айтпады. Қайтарын. Кеттік ал. Соңғы. Біреуі көрікті кісі, біреуі бөрікті кісі, бөрікті кісі қорқты. Олай болатын болса, бұл ашақ тобында мүмкіндік бар. Біреу көрікті кісі, біреу бөрікті кісі, көрікті кісі зорықты, бөрікті кісі қорықты. Тамаша! Сонымен өнер алды қызыл тіл бұл турда аяқталды. Біз қазір байсандарын білетін боламыз. Сонымен өнер алды қызыл тілде аналарымыз сайысқан болатын. Бақ тобының анасы топқа 6 ұпай жинап беріпті. Болашақ тобының анасы топқа 2 ұпай жинап беріпті. Сонымен 4-ші кезең. Бұл тапқан тапқандық деп аталады. Бұл турда әкелеріміз, аналарымыз, балаларға көмектеспейміз. Балалардың өзі ұяшықтан тап, ұяшықтың артындағы жасырын суретті табуы қажет. Сонымен балалар дайымыз ба? Қорқпаңдар, алдыға қарап тұрды, қорқпаңдар. Мен сіздерге қазір бір сұрақ қоятын болам. Кім бірінші сол сұраққа дұрыс жауап береді,
сол топтың баласы алғаш болып ұяшықтан дейтін болады. Ал, сіздер қазір қандай бағдарламада тұрсыздар? Зерделі отбасы. Зерделі отбасы. Дұрыс айтасыз, Көркем. Сонымен, Көркем, сізде екі ұяшыққа дейін таңдауға рұқсат етіледі. Алдымен, қай санды бірінші таңдайсыз? Мен жеті. Бізге жетінші ұяшық ашылса, рұқсат болса? Отбасын, бесті. Не деп ойлайсың? Бес. Тағы да бір ұяшық таңдаған кеп тұр ма? Ал бес ташай онда. Алма. Алма. Онда көрейік. Ашылып көрсінші бізді. Ой, бәрекелі. Алма. Көркем таптыңыз. Сіздердің топтарыңызда бір ұпай жазулы. Кімнің арқасы? Көркем. Көркемнің арқасы. Жарайсың, Көркем. Сонымен, болашақ тобының ұяшықтары ашылсын, рұқсат болса. Ал ина басын. Қайсысын өзің таңдайсың? Өзің білесің. Сегіз. Әнеке бізге сегізінші ұяшық? Бес жоқ. Бесті де ма? Бесті де ашайықшы. Алма. Ой, алмұрт. Алмұрт. Әнеке ашылсын. Алмұрт. Бәрекелі. Болашақ тобына инабат бір ұпай алып келді. Шаблақтан. Бәрекелі. Ал енді отбасылар, бұнымен төртінші тур аяқталған жоқ. Қазір сіздерге біздің редакторлар арнайы ойын дайындап қойды. Бұл кезде сіздер отбасылар әкелеріміз де, аналарымыз да, балалар да қатыса берсек болады. Тетікті кім бірінші болып басады, сол топ бірінші болып ойын ойнайтын болады. Сіздерге қазір бір сұрақ. Сонымен, Зерделі отбасы бағдарламасының жүргізушісі. Мәрлен. Дұрыс айтасың, мен ғой ағай. Ал, кеттік. Бізге рұқсат болса, ойындар плет экранға ашылса, 5 қосу 15, қосу 20, ал 10, қосу 85, аламыз 5. Тең болады неше? Ойланайық. Сіздерге қалам, қағаз берілмейді. Бұл жерге көбейту, бөлу қосқан жоқ қосып қиын болмасын деп. 105. 105 деп ойлайсыз ба? 110. Ойланып көріңіздер. Құм сағаттың уақыты кетті. Бұл жерге бақты оғана қатысады. Сіздерге қатысуға болмайды. Құм сағаттың уақыты кетті, сіздерде 1 минут бар асықпаймыз. 5 қосу 15, қосу 20, аламыз 10, қосамыз 85, аламыз 5, тең болады. 110. 110. Нақты жауапта? Нақты жауап 110. Қызымдікі дұрыс екен. Рұқсат болса, біз дұрыс жауап дұрысты. 110. Сіздерде бір ұпай. Олай болса, болашақ тобы дайымыз ба? Дайымыз. Ал кеттік. 10 қосу 45, қосу 100, алу 50, қосу 35, аламыз 2, тең болады. Неше дейді? Бұл ана топта. 138. 100 қанша? 138. Бұл нақты жауап па? Е. Сонымен бізге көрейік шынымен де 138. Дұрыс, 138. Математикаға мықты екенсіздер ғой негізі. Бала кездеріңізде аға жеңге өздеріңіз математиканың негізі қанша оқып едіңіздер болашақ тобы? Бізге? Бізге оқыңыз ба? Аға сіз ше? Ойындай салайын десейші, ойындай салайын. Бес, былайынан қарап тұрған. Ең жақсы көретін тайыны болды, мәселе. Былайынан тұрған бес көрініп. Былайынан бес көрініп. Данияр аға өзіңіз. Атқа қарап тұрған. Данияр аға өзіңіз. Мектеп кезінде жақсы көрдік. Математиканы, алгебра, геометрияны беске бітіргеміз. Беске бітірдіңіз бе? Тамаша. Анамыз сіз? Минус бес қой. Ал, сонымен төртінші турда өз мәресіне тапқан-тапқан жетті. Олай болса, шешуші кезең. Топтың капитандары әкелеріңіз қатысатын болады. Әкелер дайымыз ба? Алдымен біз қазір 4-ші турда ойнатылған ойындардың ұпай сандарын білетін боламыз. Сонымен болашақ тобы, бақ тобы. Сіздер 4-ші кезеңде бақ тобында 2 ұпай, болашақ тобында да 2 ұпай. Шешуші кезең. Әкелеріміз қатысатын болады, аналар, балалар әкелерімізге көмектесек болады. Тек жауап беріп қоймаймыз. Егер анамыз, я болмаса балаларыңыз жауап беріп қойса, есептелмей. Есептелмей қалады. Кеттікті, кім бірінші болып басады, сол топтың әкесі бірінші болып жауап береді. Кеттік. Қазақстан барысының үш дүркін чемпионы кім? Мархабат. Бейбіт Қыстыбаев. Бейбіт Қыстыбаев. Келесі. Қазақ елінің мақтанышы Геннадий.
Көркем, енді тағы да ерте басшы берсеңіздер, бір ұпайды алып тастайтын боламыз. Сондықтан сұрақты соңына дейін тыңдап алайық. Қазақ елінің мақтанышы Геннадий Головкин кәсіпқой бокста соңғы рет шаршы алаңға қай спортшымен шықты? Сауль Канело Альварес. Сауль Альварес, дұрыс. Келесі, «Жау жүрек мың бала» фильмде Сартай Батырдың рөлін сомдаған актер. Асып қойыңыз. Сартай Батырдың. Сартай Батырдың. Жауап жоқ өздерде, е? Олай болса сіздерге ұрсыз. Аян өтіп берген. Сонымен қостопта өкінішке орай таппады Асылхан Төлеп. Келесі, ең алғаш қазақ хандығын құрған екі хан. Керей мен Жәнібек. Керей мен Жәнібек. Келесі, соңғы испаниялық Реал Мадрид футбол клубының капитаны бұл. Өкпіріміз ба? Реалдың капитаны. Бапкерлер Зинедин Зидан. Өздеріңіз білет шарсыздар. Асықпайыз, Танераға. Көркем, асықпайық, асықпайық. Ойлануға уақыт береміз үткені. Болашақ тобына. Роналду. Роналду. Роналду емес. Роналду емес. Роналду үздік ойыншысы Реал Мадридтің дұрыс иә. Бірақ капитаны кім екен? Капитаны. Он секунд уақыт береміз ойлануға. Испаниялық Реал Мадрид футбол клубының капитаны кім? Мақты қорғаушы өз. Мадер, Месси сонда ойнай ма? Месси? Месси Барселонада ойнай, е? Месси Барселонада ойнай. Оның үстіне Барселонада капитан Иниеста бар. Сонымен өкінішке орай болашақ тобы таба алмады. Олай болса, рұқсат етсеңіздер, біз бақ тобына сұрақ көрейік әкесінен. Реал Мадрид футбол клубының капитаны. Мықты қорғаушы өз. Аяқ асты 90-шы минутта гол соғып кететін бар ол жерде. Сонымен бақ тобында 10 секунд уақыт бар ойлайды. Ол шаршы ұзын артына түйген деп қой, иә? Анда санда артына түйіп қояды, иә? Иә, бірақ аты есіме түспей тұр. Ана соңғы әлем біріншілігінде ең соңында гол соққан сол болады, иә? Чемпиондар лигасында. А, чемпиондар лигасында. Зигмунд. Рыдан басталады фамилиясы. Аты ма? Азар дұрыс па? Сонымен өкінішке орай, бірақ дұрыс жауап таппады. Реал Мадрид футбол клубының капитаны Серхио Рамос. Рамос, Рамос. Суреттіктер достар. Сонымен бұл кезеңде өз мәресіне жетті әкелерімізге бір доғыл шапалақ. Сонымен ортақ ұпай сандары. Сонымен 5-ші турда шешуші кезең өз мәресіне жеткен болатын. Бұл кезде бақ тобынан әкеміз екі сұраққа дұрыс жауап берді. Данияраға сіз өз тобыңызға екі ұпай алып келдіңіз. Болашақ тобынан бір сұраққа дұрыс жауап берді. Ағамыз шапалар. Сонымен ортақ ұпай сандары бақ тобында 22 ұпай, болашақ тобында 9 ұпай. Шапалар. Алғыс хат. Жетісу телеарнасы ұйымдастырған зерделі отбасы бағдарламасына белсене қатысқан үшін Қадырбай отбасы марапатталады. Келе ғой. Сонымен қымбатты отбасылар, бір-бірлеріңізді құттықтап қойсаңыздар, мархабат. Құтты болсын. Рахмет. Сіздерге де құтты болсын. Молодец. Сонымен Бұқаралық ақпарат құралдар бақ тобы келесі айналымға өткендеріңізбен шын жүректен сіздерді құттықтаймыз. Ал болашақ тобы болашақ әлі алдыда. Жеңілсек те еш мойымаймыз. Құмбатты көрермендер, осымен зерделі отбасы бағдарламасы уақыты тәмам. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Амандықта жүздескенше.